қанша еңбек етіп жатырмын, тер төгіп жатырмын. Неужели мен ұтпаймын осыны, жарыстарды қалай ұта алмаймын мен? Жаттығудан да шаршап кеттім. Күрескім келмей кетті уже. Елдер, аяқ киім кимейсің ба, тас кіреді табаныңа. Кел, кел. О, мына келдің, кел, кел. Ай, Осы көктем шықты болды, бұл аяқ киім кимейтін осы. Жалаң аяқ жүргенде табадан тастар шығатын ғой сәтті. Сол күздіңгі, о, жаздай жүріп, күзде бірақ киетін ғой аяқ киімді. Қалаға болса, бұлар кішкене оқымай тұрғанда келдік. Содан өздерін тастап кететінбіз. Тура біз спорт школаның жанында үйіміз бар болатын. Біз айтатынбыз, сендер шықпаңдар, біз ауылдан келгенбіз. Сендер бір домды бүйтіп айналып кетсеңдер, сен үйді таппай қаласыңдар. Біз үйді әрең табамыз деп енді олар алысқа кетпесін деп өзіміз қорқытатынбыз. Біз адасамыз, сөйтіп келеміз кешке жақын үйге деп. Соң біз кеткеннен кейін қарындар тойғаннан кейін бұлар тура спорт школаға барады екен ғой, ойнауға. Спорт мектебінде көптеген секциялар бар ғой жаңағы. Таеквондо, күрес, бокс деген сияқты. Соның бәріне кіргенбіз негізі. Анау да кіргізбейді, мынау да кіргізбейді, содан енді бір қараса дзюдо залы жабылып тұр екен. Соң біз кіруге бола ма деп екі балам Елдосты жұмсаған ғой. Сен сұрашы бірінші деп. Болады, болады, жақсы, жақсы. Кішкентай болғаннан кейін іштеңеден ұялмай, қысылмай кіріп кете беретін. Ағай, дзюдоға қатыссам бола ма? Болады, қатысуға ойнап жүріп енді дедім. Сөйтіп тренировка жасап жүрдім, бір айдан кейін уже белгілі бола бастадым. Бір кимоно бердім ескі, мынаны мамаға тартырып алып кидіріп, соны қуанып жаңағы. Кимоносын қысқартып кигізіп, жандос екеуі кезек-кезек киіп, алысып, ойнатып оларды сөйтіп, кимононы ең бірінші киген кезі сол кез болатын. Бала кезде күнделік жазатынмын мен. Астына қызыл пастымен Елдос Сметов әлем чемпионы деп жазып, астына сөйтіп қоятынмын да. Сабиров физически мықты, асықпай күреседі. Сол күнделікке жазады, Намура, олимпийский чемпиондар бар. Мен осындай сияқты боламын. Түбі осы мен олимпиадаға қатысып, бір олимпиада жүлдесін аламын, өзім оқытады. Мен осындай тер төкпесем, мен ол дәрежеге жете алмаймын деп. Ең бірінші жарысым Алматыда өтті. Баратын кезде енді кішкентай боламын. Ахмет ағай осындай осы жарысқа барсаң, бірінші орын алсаң, бірінші орынға телевизор береді деп айтты. Балалар, Алматыға жарысқа барамыз. Жақсылап дайындалыңдар. Жақсы күрессеңдер, телевизор кілем ұтып аласыңдар. Ол кезде бізде үйде анандай үлкен светной телевизор болатын да, бүйтіп барып кнопкамен басатынбыз оны. Ал кейін ана пультовый телевизор шығыпты деп сондай естіп келіп жатыр ғой енді балалардан. Біреудің үйінде бар екен сондай, біз қашан аламыз деп сөйтіп жүрген кезде бұлар жарысқа барды ғой. Әке, жүріңіз, телевизор көтеріп келеміз. Мен бірінші орын аламын. Шаршаптан кезде маған папа, сіз жүріңіз Алматыға. Мен барғанда бірінші орын алып телевизор отамын. Телевизор көтеріп кетін адам керек деп жаңағы. Бала ғой кішкентай. Мәтін бей жанау ағайың бар жанды, көтеріп кетін адам бар деп жатырмыз. Сонымен шығарып салдық. Спортивный формасы да жоқ, әшейін анындай трикосы да жоқ. Мектепке кетін шалбармен жүрді. Соң күресте анаяқтан жеңіп, чемпион болып, жандос чемпион болып, балалардың бәрі чемпион болды. Телевизор алатын болдым деп қуанып, сөйтіп жаңағы бір дәу дәу коробкамен бірдеңелерді алып келіп жатыр. Ой, анау телевизорды маған береді деп қуанып тұрсам, бір кезде жаңағы телевизордың ішінен вазалар шығарып жатыр да. Маған телевизор беріңдер. Соны ол жылап ана жерден маған мен телевизор бермеді деп. Әй, оны кейін ұтып аласың, ол басқа бір өткі деп жұбатып алып келгенбіз сөйтіп. Содан басталды ғой ары қарай күрестің бәрі. Біреулер салмағын қуып,
тренировка істеп терлеп жатсам, мен салмаққа түсер алдында тамақ жеп, су ішіп салмағымды көтеретінмін. Чемпионат Қазақстанға ол кезде 38-ден басталады. Оның салмағы 19 килограмм. Өз салмағында ең кішкентайы, и салмағы да жетпейді. Содан Жандос екеміз, менің еңгенім екеміз бір бұзылған гаражға барып, аккумуляторды бұзып, ішінде қорғасындан алып, бұндай сіренгенің қорабына қорғасын құйып. Сөйтіп ертіп жерге төрт бұрышты қып шығардық жаңағы қорғасындарды. Сөйтіп анама әкеп бердік те, соны анам жаңағы төрт бұрышты қып матаға тікті де, жаңағы ішкенің ішінен байлап, сөйтіп салмақты бір 2 килоға қосқанбыз сөйтіп. Өжетті. Біреуден ұтылды ма, оны қайтармай қоймайды ғой. Қайтармай қоймайды. 8-9 рет сынды ғой. Аяқ қолы, басы бәрі сынды. Бір айдан кейін қайттан неғылады, күрес көледі. Басқа олар тасып көледі бізден. Ештеңеден қорқпайды. 8 жылдай қолымда болды. 7-ші класты бітірген кезде, 8-ші класынан не кетті. Алматыда интернатқа барамын, интернатта оқимын, интернатта деп не қоймады ғой. Бүгінгі балалар жетер, ертең осы уақытта келесіңдер. Азан группа сағат 10-да басталады. Сағат 10-да келіп тренировканы жасайды. 3-2-ге де келіп, одан 5:30-да тағы үлкен балдар бар. Оларға да қалатын. Нәрсе 3 мезгіл жасайтын тренировканы. Мен өзім күресті қатты жақсы көрдім да. Күресті жақсы көргеннен кейін маған күресе бергім келетін. Азия ойындарында дайындық болып жатыр. Бір апта қалды Инчонға кетуімізге. Бір жаттығуда не ұлтты? Қабырғасын ауыртып алды Елдос. Бір кезде Елдос келді, жүгіріп келді, ұзғыртты тарта бастады. Өй, сен қабырғаң ауыртыр ғой сен. Ел ауырса да жасайын деді ол. Бір батырлығы сол жер маған ұнады. Мен мынандай еңбек еткенін көрдім де мен оны. Мен точно чемпион боласың дедім ішінен. ...2011 жылдан бастап жарыстарға шыға бердім. Шықтым, бірінші белдесуде, екінші белдесуде болмаса ұтылып қала берді. Мен осы жарыста көп шаршап қалдым. Бірінші белдесуден кейін жиналмадым. Бәрі нәрсе жеткілікті сияқты, бірақ ұтылып қала беремін. Қанша еңбек етіп жатырмын, тер төгіп жатырмын. Неужели мен ұтпаймын осыны жарыстарды, қалай ұта алмаймын мен? Жастар арасында әлем чемпионы болып, осымен тоқтаған шығармын деп ойладым. Маған звондап айтқан, айтты енді, мама, мен шаршадым. Бәрін тастап кетіп қалғым келіп тұр деп жаңа сөйтті. Мүлдем күрескім деген ме кетті да? Жаттығудан да шаршап кеттім деймін. Мен мына жақта естіп жүрегім жаман болды. Жылайын деген дауыспен айтқан сияқты болып естілді ме енді? Мен енді бер жағымнан тек кесен кеші деп айтқым да келіп тұрды. Елдос, сен бұны бастадың кішкентайынан. Мінекей 7-8 оқып болдың қазір. Есепте қанша жыл болды, еңбек бұның бәрі. Осының бір шығына шығу керек. Чемпион болу үшін ерінбей еңбек ету керек. Мен әлем чемпион боламын. Шыда, әр жұмыстың қиындығы бар. Маған телевизор беріңдер. Намысымды оятып ішіндегі қазақтың көктігін желбіреткім келмей ма деген сияқты бір сөздер айтып та. Осы істеген ісімді түбіне жеткізші деді де сонда. Өзге жасалып тұрып, әнұранды айтсам ғой, көктігіміз желбіретсем ғой деген ой болады деп ойлаймын әр спортшыда. Әр қайсысы сенім артып отқан жанкүйерлерінде, сен осындай жетістікке лайықсың деген сөздерінде жазып жібереді. Солардың оқып, өзім бір осы сенімді ақтаймын деген сияқты бір іште күшігер ойым. Thank you.
сенің де ақылың көп. Сен ақылдысың, сен күштісің. Сен күрешкен кезде мен күшті болып отырамын деп түсінсем, мама сен менің қалқанымсың ғой дейді ғой. Осындай қалқаным тұрған кезде мен ешқашан жеңілмеймін дейді. Әке-шешем маған сенім артып, осындай нәтиже күтіп отқанын сезінемін де өзім. Әке, міне телевизор.